Биыл елордамыз Астананың құрылғанына 20 жыл. Осыған орай облыста көптеген шаралар, патриоттар форумы, арқалықта жас айтыскер ақындар айтысы, Наурызым ауданында этнографиялық фестиваль, Қостанайда халық музыкасы фестивалі, Қарбалық ауданында ойна гармон шарасы, Ұзынкөл ауданында көше билері және Жітіқара дауысы ән байқауы өтеді. Астананың мерейтойы құрметіне өңірлерде елордаға тарту жобасы іске асырылады. Астана қаласының әкімдігімен келісіп, Қостанай облысында веложолдың ұзындығын 19 шақырымнан 30 шақырымға дейін ұлғайту қарастырылған, дейді облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Бибігүл Аққожина. 19 километров до 30 и расширением ее проезжей части в 2,5 раза до 3 метров 60 сантиметров. Сонымен қатар екі прокат орнын, екі балалардың ойын алаңын, скейтбординг алаңын, теннис, футбол алаңдарын жаз мезгілінде роликтермен сырғанау, қыста коньки тебетін алаңдарды жасау жоспарланды. Қазіргі таңда Астана әкімдігімен жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу және мемлекеттік сараптама өткізу жұмыстары жүргізілуде. Ал жоба облыстық бюджет есебінен іске асырылады. Облыс әкімі жұмыстар 1 шілдеге қарай аяқталатынын айтады. Бұрын елордаға өңірлер іс-шараларымен барса, енді елорда бізге келеді. Дегенмен Астананың өкілдерін көп тартып жатқан жоқпыз. Олар қатысатын нысандарды тәртіпке келтіру жөнінде бірде-бір тапсырма жүктелген жоқ, дейді Архимед Мұхамбетов. Культурные коллективы, которые популярные, выезжают в регионы. Вот сейчас вы видели на слайдах, и наши есть земляки, которые сейчас в Астане работают. Все это хорошо. Но мало мы привлекаем со Астаны. Надо дополнительный марафон работать. Там с Минобороны вот коллективы есть, другие какие-то есть творческие группы. Все это хорошо, конечно, но мало. И вот в протоколе я посмотрел, ни одного поручения регионам нет, где они должны привести порядок. Те объекты, где они будут участвовать. Жыл бойы елорданың мерейтойы құрметіне аудандар мен қалаларда құны 32 миллиард теңгеге, 9 инвестициялық жобаны іске асыру, 20 үйді, 33 инфрақұрылымдық және 39 әлеуметтік мәдени нысандарды тапсыру көзделді. Қайырымдылық акциялары да өтеді. Айталық, тұрмыстары төмен отбасылардың балаларына Астанаға экскурсия ұйымдастырылады.